Салам алейкум. Иңраш болсын, құрметті жамаат. Эфирде жаңалықтар студияда Әлқалланы Мұхаммад. Озған күндерде болған ең мағыналы жаңалықтардың үстінен айтабыз. Биыл ана тілінің жылы болғаны себепті, бұл күндерде республиканың правительствосында жиылу болды. Анда Қарача Черкесияны басшысы Темир Әзлан Рашид бұл ішке ұлы мағана бірі ашық жүректен бір сөз етті ұстазлаға. Жылны ұстазы деген бүтөө союз конкурса қошылып, Москвада бізден 50 ұстаз білімлерін өстіріп қайтқандыла. Аны тышында да бұйыл 15 адам гран сауғалаға тыншылы болғанды. Посредством русского языка формируется общее гражданское, культурное и образовательное пространство. Сегодня проблема лингвистического образования вносится на уровень государственных, связывается с взаимодействием и позитивной межкультурной коммуникацией народов нашей страны. Тот факт, что русский язык является фундаментальной основой единства страны, обязывает каждого гражданина России знать его на высоком уровне. Республиканың басшысы Темир Әзлан Рашид Үшкекенде ана тілінің ұстазы болып көп жыланы ішлеген текеланы Айшатқа бүтөө Россия конкурста қорламлы болған себепті мастер-класс деген дипломны беріп алғышлады. Қалған ұстазлаға да ішлерінде жетішімле течеді. Күннен күнге республиканы әллерінде жаңы мешілі ішленіп, Аллаху Тағалаға құлық етуге, дін ескеруге ұлы ес бөліп башлағандыла. Зеленчук районы мұсулман жамаатыны бүгін ұлы қуанчыды. Жаңы мешітіне ішленуі башланғанды. Андан Чотчаланы Ахматыны бұл сюжетіне қарағыз. Зеленчук районы тамадасы Сергей Иванович Самоходкин еркелік беріп, жолыны оң жанында жаңы мешітті мекемін ішлеп башлағандыла. Бүгін аны бірінші ташын салырға бері Қарача Черкесияны муфтиі, Шымал Кавказда мұслымаланы координацион аралығын тамадасы берілен Исмаил Хаджи, Зеленчук районы әлілеріні имамлары, хаджили, дағы да көп адам келгенді. Бірінші ташыны салдырына алыпла дуа еттілі. Андан сонра мезгітінен Араб ағанасының түбіне бірінші ташыны Зеленчук районы башысы Сергей Самоходкинла берілен Исмаил Хаджи салдыла. Bu cüvaklı işini bitkenine ciyılgalla keserden yürek kırazlıklar müldüre has oldular. Respublikanın müftiye ciyılgalanı alında ulu işini başlananına yürek kırazlıkın müldüre söyleşti. Bağalı cemaat, mavi günkün Layda Celençük'te ulu meşgitini salıp tebirgemizde bu ayrı gün, bu aşkı gün Allahu Teala kesi mavi meşgitini cengil oğunak etip boşap Мамуны ачарға да қуанш баса өсен жиылшы Аллаху насып берсін. Мұны етіп башлаған жашлаға Аллаху Тала күч қару берсін. Бұ дүнияда әткен егіліклері барысы да суаплық базмаларына салынып, мұнда қалық кіші да жоқты. О дүнияға кеткерлеріне барысына суаплығы жетерші Аллаху Тала о насып берсін. Межгіттен егізат жер үсінде жоқты. Межгіт деген жер ол Аллаху Тала құллық еткен үйді. Мамуны етіп башлағаныбыз не түді? Милетке, жамағатқа игілік, қуанш келір деп аңыз өтебізді. Мавлайға жиылып да Аллаху Тағала құлық етерше толысы бұла. Аллаху насып берсін. Аллах разы болсын барызады. Зеленчук станцияның иманы Батчалана Денисламда жамағат бұл ішке ұлы ес бөлгенін білдірді. Жаным әшілейік дейлі де Мавлайға кестері онау өтіп, проекті әттіргенлері сенірсе 2000-ла жарым адамға әттіргенілі проектіне. Аллах айтса, Аллах бір адам мен тәбірі кеп сенірді. Әнді мүлетіні көбісі мауы мешіт ашылғалы, ішленіп башынғалы. Бірінші сұрғанлары Аллах қаш шүкір болсын, мешіт башланды, деп аны айтқандан сұра, кім қарай мешітке, кім ашқа біреттіп аны сұралы. Біріншіге сұру ол болады. Мұны қарағанлары да, болшығанлары да, мабайда кестері жашыла, қайдан басқа жүрткен жашыла бар да, ала, бүгін күнге ала болшығылды. Милеті бізге, әлі бізге, халқы бізге, қыралы бізге, я Аллаху Тағала тыныштық еселік келсін. Бұл мәжгітке, я Аллаху Тағала, көп адамның қиыны кере тұрады, я Аллаху Тағала алаға да, көлерінде не үміратлары бар есі мұратларын, я Аллаху Тағала кесін бер. Я құдіреттің болған сейлі Аллаху Тағала бұл мәжгітіне құрметі біле бар бізді иманда, дінде, ислам дінде көп жылланымында, мен жылла бұла қарачай мүлет
kulluğa tölç olmasın Allah-u Teala kesin bir. Millet birikse adamların kollarına kelmezlik zat çoktur. Canlı meclisin işlevki yapılayda caşakalı varsa kollarına kelgençe oluşurukla. Zamanlarına göre gelip kestiler aytkança kimi mağlayın kürek alıp kürörgü boluşkandılar. Alt gününde başlayıp mağlayda traktör kalıp başlayıp Allah anı bürgesine sürerip toprağın tüzetken baş etken mağlayda strop oluşuk geliyor. Orta mağlı kıranga ilinirgen takkan Allah işlen etirli. Yaşla köp buluşallah. Bundan arada buluşup duruk biz de akılları netlere alaydı yaş adamlarına. Benim tüpte yaşaymış. Şundan da gelirler. Küreselle kuvanıp, oğullahım abla mıllık atıp, kuvanıp, ay biz engil bir tekirge yedi. Yaşlı kayıttı da demeyin. İşlerine boğuluşayık deyip, kim taş atar, kim ağaç keltirir, kim alayın bulgar yoksa metni. Mol zatla bulan. Beki razı olup kullanıp alnımızını kanımızını anga aylandırıp malı küresebiz. Rayonlu ara mezgisini işleyen ol bek ulu cevaplı işti. Ana kabargaların kısa zamanı içine su erge başınca barga degen onu bula işçileri bula birge prarab dottulana hoca işini kolga algandı. Meçet предусмотрен на 2000 мест молебенных. Рассчитываем его построить в течение полтора года. Строительно-монтажные работы, общие, думаем, закончить в течение года. Отделочные работы, они более, хоть и не тяжелые, но более время затягиваемые. Такой большой мечети у нас не было. И действительно мы в этом нуждались. И нуждались прежде всего для чего? Для того, чтобы как можно больше молодых людей привлечь к истинному движению ислама, чтобы люди поняли его значение, а они примыкали к каким-то сектам, к каким-то обществам, а именно здесь, в мечети, они понимали истинное значение ислама, чтобы они были милосердными, терпимыми по отношению к другим людям. Я думаю, это будет очень хорошая наука для молодых людей. Көп болмайын черке шахарда Карачай тіліні ариулығы бұла байлығы деген ілімі практика конференция болды. Анан Халкешлен Зумратны репортажында қарағыз. Карачай тіліні ариулығы бұла байлығы деген конференция Москвада Синергия атлы университетіні Карачай Черкесияны филиалы, Карачай Алан Халқ Жамағат Организация, әмді Карачай газет біргелей бардырдыла. Аны ішіне әлемле, политика жамағат, әмді дин құлықчыла, жазучыла, ұстазыла, студентле бүтөулейді 100 адам қошылған деді. Анда сөйлешкелле барысы да тілібізіне сақлау, өсіп келген төліге аны терең білерче етуге қайғыру. Жамағатның ұстазланы аталабылы аналаны баш борчылары болғанын черттіле. Шымал Кавказның мұслималарының координацион аралығының тамадасы, Карачай Черкесі Республиканы муфтии Бердилан Исмаил Хаджи озат нүсіннен хапар айтты. Көп жерлері бар. Малайдан ұлы ойланған барған жерінде қараса, бұлай ва керті игеді, аламатты, бұлайда жашарем деп алай етті, мен Аллай жер тапмаған ма, инаныңыз. Жер үсінде, мабы кесірізіні жерден, әрі, таза, башқа Аллай жер тапмаған. Бек керекли затты бұл. Не шу десен, мабу телевизорда да, театрда да, сөйлешкенлеген эмнеге тыңласа, Карачай сөзге бир талай орус сөзүндө катыштырмайын, киши жок айта алмай калган. Энди жашаган жашалда, калайда жашасаң, аны тилин бошмайын болмайды. Сөзсіз да жер үсінде көпні көрген таула, ташла, қайыла, аланы көбісіні атлары тарихте қалып, кестілері тас болып кеткенділі. Маңынан башлады кесіні сөзін Карачай Черкесі Республиканы халық поэты Мамчуланы Дина. Ана тілі біз, бізге өмірлерден келген ұлы тин қазына байлықты. Адамны ана тілінден бағалы заты жоқты. Башқа тілді Ратно язык деп, туған тілі біздейділі. Бізде Карачай тілді, ана тілдейді. Ана чабағалыды тіліндейді. Кеткен өмірлі аяқ сүремінде әлімлі айтқанға көре, жер үсінде 7000-ге жуық тіл болғанды. Ол тілені жартысы 21-ші өмірлі аяғына дүниядан тас болырға болуқла. Бізніше адам саны аз болған халық қойесін, Миллионлабла сан алған халқыланы да қалтырайды бүгін арқа жіклері асыр қорққаннан тас болып кетедіз деп. Ол қорқу айқайда
бізні милетке да барды. Бізні милетіміз кесіні тілін Эмінала чапқанында да сақтылағанды. Ол заманда оны оланнан бірі сау қалып тоғызу аушып барғанды. Бізні тіліміз Чингисханны садақ оқларынан да құтылғанды. Бізні тіліміз Асхақ Темурны қан Илипинге жол берген қылычымнан да құтылғанды. Біз тілімізді қалай білгенбіз? Бізге атабыз анабыз үйде қарачайша сөйлешеді. Школға барсақ біз қарачайша сөйлешейік. Бұл сағатта алай мадар болмағаны себепті, ең азында үйде сөйлессе де бір затқа үйреніп жаса біле. Тышында школда сатылада орыс тілде сөйлесе, кесі біз үйде атала анала борщ салып, балаларына тудықларына да қарачайша сөйлессе. Жылға лабу конференцияны құрамлы бардырғаны, ол университетінің ректоры, психология ілмуланы докторы Абрекланы Любаға ұлы бүсіреу әттілі. Қарачай Черкес бөлімні университет синергиясында оны өтіп, аллай оны шығағанбыз. Қарачай алам халқла бірге, Қарачай газетлә бірге, Қарачай орыс газетлә бірге, Ноғай газетлә бірге, Абаза Черкес газетлә бірге бұллай конференциялы әтерге оны өткенбіз. Кесіміздің да разылығымызды білдірілге Қарачай Черкес Республиканың тамадасына білдірілге бүгін Қарачайдан башлағанбыз. Сағатта өсіп келген, жаш төлім үзілеген етеп, білдірге үзілейді кесіні әдетін, намысын, тілін. Сағатта да Батчаланы Манақтай айтты, школада да берге керекті, аслан берге керекті, беріліп тұрғанды бұйылға берді. Но берілген тіл біз ізлегенше берілі болмаз. Бүгін тыңласақ, бұлайда ұстазла да барыла, актерла да барыла, профессорла да барыла, алаға тыңлап, аланы оноуларына, аланы сый бергелеріне қарашай кенге тыңласақ, біз де бір оноу етербіз де резолюция принимать етербіз. Жиылуда көп адам сөйлесіп, ала бар да ана тілімізді сақтар жанынан, аны өсіп келген төлуге білірше, не терге керектісінен келулеріне келгеніне айттыла. Аны бұла байламлы конференцияда резолюция да алынды. Халық ішінен Зумрат Тоқлан Рашид жаңалықла. Озған Иқтасмален шахарда жаш адамманы арасында еркен тұтыштан Россияны біріншілігіне аталып әрішуле болдыла. Анда бізні спортшымыз жатты оланы Мұрат үшінші орынға тыншылы болғанды. Мұратны үйреткен Россия Федерацияны мақталу тренері Чочаланы алқазды. Енді ала келер әрішулеге қазырланадыла. Бағалы қараушылар, сізіні есігізге саларға ізлейбіз. Бүгін 18 саат бұла 15 минутта энерге бербілебізге қырағы чақырабыз. Анда сізіні фермерлені қачқы ішілері деген беруіміз, аны ұзыбла, әл бұла әлшілі, аннан сонра білімні жолында деген беруілерімізге қырағы чақырабыз. Бұның бұла бізіні эфирде заманымыз бошалады. Үйлерізге құрда қуан шықапарда келісілі, сау қалғыз, әсен көрішейік.